Сәлеметсіздер ме? Мен Садыбекова Анель, бастауыш білім беру мамандығының М41 тобының студентімін. Сіздердің назарларыңызға математика пәнінен қозғалысқа берілген есептер тақырыбындағы бейне сабағымды ұсынамын. Сабақтың мақсаты бір қалыпты түзу сызықтық қозғалыстағы ара қашықтық формулаларын көрсету және қолдану. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгінгі сабаққа арналған ұстанымдарыңды белгілеу үшін тілектер генераторын қолданайық. Тақтада көңіл-күйді білдіретін әртүрлі сөздер жазылған. Алғашқы оқыған 3 сөз сіздердің бүгінгі сабаққа деген ұстанымдарыңыз болады. Сөздерді оқып көрейік. Сабыр, ақыл, көңіл-күй, сенім, тәрбие, батылдық, бақыт және тәртіп. Тақтадағы суреттерге қарап көрейік. Осы суреттерге қараған кезде ойымызға қандай сөздер келеді? Дұрыс. Жылдамдық, уақыт және қашықтық. Осылайша, бүгінгі сабақта қозғалысқа берілген есептерді шығаратын боламыз. Сабағымыздың мақсаты бір қалыпты түзу сызықтық қозғалыстағы арақашықтық формулаларын көрсету және қолдану. Бұл үш шаманы былай белгілейді. Қашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын қозғалыс уақытына көбейту керек. Қозғалыс жылдамдығын табу үшін жүріп өткен қашықты қозғалыс уақытына бөлу керек. Жүрген уақытын табу үшін жүріп өткен қашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлу керек. Қозғалысқа берілген есептерді сызба немесе кесте арқылы орындау жеңіл болады. Сызба түрінде сызып көрейік. Автокөлік сағатына 60 км/сағат жылдамдықпен жүреді. 4 сағатта автокөлік қандай қашықтықты жүріп өтеді? Кесте түрінде сызып көрейік. Автокөлік сағатына 60 км/сағат жылдамдықпен жүреді. 4 сағатта автокөлік қандай қашықтықты жүріп өтеді? Формуланы еске түсірейік. Қашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын қозғалыс уақытына көбейту керек. Бейне баянымыз не туралы болды? Қандай шамалар туралы айтылды? Олар қандай әріптермен белгіленеді? Осы шамалар туралы не білеміз? Жылдамдық уақыт бірлігінде 1 сағат, 1 минут, 1 секунд жүріп өткен ара қашықтық. Жылдамдық метр-минут, километр-сағат, метр-секунд, километр-минут тағы басқа өлшем бірліктерімен өлшенеді. Ара қашықтық S әріпімен, V әріпімен жылдамдық және T әріпімен уақыт белгіленеді. Осы шамаларды қазақ, орыс және ағылшын тілінде айтып көрейік. Жылдамдық, скорость, speed. Ара қашықтық, расстояние, distance. Уақыт, время, time. Оқушылар, үйден мектепке дейінгі жол ара қашықтық болып табылады. Жүру жылдамдығына байланысты уақыт өзгеріп отырады. Біз тез жүрсек, уақытты көбірек жұмсаймыз ба? Әлде азырақ жұмсаймыз ба? Дұрыс. Тез жүргенде уақытты аз жұмсаймыз.
баяу жүргенде көбірек жұмсайтын боламыз. Қозғалысқа берілген есептерді шешудегі қолданылатын формулаларды тағы қайталап өтейік. Ара қашықтықты табу үшін қозғалыс жылдамдығын уақытқа көбейту керек. Қозғалыс жылдамдығын табу үшін ара қашықтықты уақытқа бөлу керек. Уақытты табу үшін ара қашықтықты қозғалыс жылдамдығына бөлу керек. Оқушылар, біз қай қалада тұрамыз? Қаланың ішіндегі қалыпты жылдамдықты білу үшін қандай белгілер қолданылады? Суретте берілген белгілердің ішінен анықтап көрейік. Осы екі белгі қандай мағынаны білдіреді? Біріншісі, ең жоғары жылдамдықты шектеу, екіншісі, ең жоғары жылдамдықты шектеу аймағының аяқталуы. Демек, қаланың ішіндегі қалыпты жылдамдық 60 км/сағат шамасында болады. Алғашқы жол белгілері Париж көшелерінде 1900 жылы пайда болды. Олар темір жол өткелін, қалыпты бұрылысты және тегіс емес жолды білдіретін символдар салынған көк немесе қара квадраттар болды. Тапсырмаларға көшейік. Бірінші тапсырма. 1 сағат ішінде автокөлік қандай ара қашықтықты жүріп өтеді? 4 сағат ішінде ол қандай ара қашықтықты жүріп өтеді? Есептің мазмұнын сызба түрінде көрсетіп, қысқаша шартын жазыңдар. Бірінші тапсырманы тексеріп көрейік. Берілгені Т1 1 сағат, Т2 4 сағат, В 50 км/сағат. Табу керек ара қашықтық. Шешуі. 1 мен 50-дің көбейтіндісі 50 км-ге тең, 4 пен 50-дің көбейтіндісі 200 км-ге тең. Жауабы 200 км 4 сағаттың ішінде жүріп өтеді, ал 50 км 1 сағаттың ішінде жүріп өтеді. Келесі тапсырманы opik.kz платформасында орындаймыз. Алия велосипедпен 800 метр жолды 4 минутта жүріп өтті. Оның жылдамдығы қандай? Бұл жерде жылдамдықтың формуласы мен Алияның велосипедпен өткен жылдамдығын табуымыз қажет. Ойланып көрейік. Енді жауабын тексеріп көрейік. Ара қашықтық, бөлу, уақыт. Бұл жерде 800 бен 4-тің бөліндісі 200-ге тең болады. Жауабын тексерейік. Барлығын дұрыс орындадық, жарайсыздар. Үшінші тапсырманы орындайық. Автокөлік 90 км/сағат жылдамдықпен қозғалады. Егер дәл осындай жылдамдықпен қозғалатын болса, 360 км ара қашықтықты автокөлік қанша сағатта жүреді? Дескрипторге назар аударыңдар. Есептің қысқаша шартын белгілеу қажет және формуланы қолданып есептің жауабын табу қажет. Іске сәт. Үшінші тапсырманың жауабын тексеріп көрейік. Берілгені
Жылдамдық 90 км сағат. Ара қашықтық 360 км. Уақыт белгісіз. Шешуі 360 пен 90-ның бөліндісі 4-ке тең болады. Жауабы 4 сағат. Жарайсыңдар. Келесі тапсырма opik.kz платформасында кесте түрінде берілген. Бұл жерде шаманы табу үшін қолданылатын формула мен шаманың сандық мәнін анықтаймыз. Іске сәт. Жауаптарын тексеріп көрейік. Уақытты табу үшін ара қашықтықты жылдамдыққа бөлеміз. Уақыт 3 сағатқа тең. Жылдамдық белгісіз болған жағдайда ара қашықтықты уақытқа бөлеміз. Бұл жерде жылдамдық 70 км сағатқа тең болады. Ара қашықтық белгісіз болған жағдайда жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. Ара қашықтық 450 км-ге тең. Тексеріп көрейік. Дұрыс орындадық. Жарайсыздар. Оқушылар, сабақтағы белсенділіктеріңізді 1-ден 5-ке дейін бағалаңдар. Жарайсыздар. Бүгінгі сабақта өте жақсы жұмыс жасадық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.